Армысыз ағайын, көп өмір, көп дүние, кейде әдеби туындылар арқылы алтын көшкендей көшіп жүреді екен. Оған бүгін біз талдағалы отырған Ақан Нұрмановтың атақты құланның ажалы атты романы. Бүгін осы романды талдауға Амангелді Кеңшілікұлы мен Нұржан Қуантайұлын Үркерге қонаққа шақырып отырмыз. Үркерге қош келдіңіздер. Амангелді, осы қарап отырсақ, көп шығармалар, көп ақын жазушылар уақыт өткен сайын аты да заты да ұмытыла береді екен. Тіпті кейбіреулері өзінің өмір сүрген кезінде, өзінің заманында атақты болып есептеледі, саналады. Бірақ солардың өзі туралы да әңгімелер айтылмай кетеді. Ал енді кейбір шығармалар, тіпті кейбір жазушылар мүмкін қысқа ғұмыр кешер, мүмкін бір шығарма, екі шығарма ғана жазар. Бірақ әйтеуір үздік создық болса да, осы күнге дейін айтылып келе жатыр. Және әжептәуір аңызға айналып жүр. Осы құланның ажалының осылай аңызға айналуының осы күнге дейін әңгіме болып келе жатылуының сыры неде деп ойлайсың? Құланның ажалының қоғамдық санаға қатты әсер етуінің бірден бір себебі, біріншіден, шын мәнісінде де Ақан Нұрманов өте классик жазушы. Екіншіден, бұл шығарма бұрынғы жазған, өзінің заманда жазған жазушылардың, өзінен бұрынғы жазған жазушылардың, біраз жазушылардың туындыларынан, енді мен оларды кемсітіп отырған емес, әлдеқайда биік тұрған шығарма. Неге десеңіз, бұл үлкен әлем әдебиетінің классикасын, реалистік әдебиетті, француз әдебиетін, ағылшын әдебиетін, бүкіл әлем әдебиетін зерттеп, соның негізінде өзінің одан бөлек жаңағы Ақан Нұрманов мысалы Кейкінің тағдырын өте жақсы білген адам. Заманның шындығын айту үшін осындай үлкен тәсілдермен, реалистік әдебиеттің тәсілдерімен жазылған үлкен шығарма болып та, ол қатты әсер етті, және бірден жаңағы ол планканы жоғары алып кетті жаңағы шығарма. Енді әрине Құланның ажалы бұл Ақан Нұрмановтың аяқтай алмай кеткен романы. Соңғы тарауын Қалихан Ысқақ ағамыз жазды. Бірақ өзім ойлаймын, Ақан Нұрманов егер көз тірі болғанда, Кейкі ғой енді прототипі, соны біраз жерге апарар еді деп ойлаймын. Біздің әдебиетімізде бір не бар, кез келген адамнан аңыз жасайтын, кез келген үлкен ірі тұлғадан аңыз жасайтын. Бұл одан кетіп, мынау адамды, бүкіл адамшылығымен, мысалы үшін бір қарап отқан кезде Құлан батыр, бірақ батырдың бәрі тек қана кәдімгі аңызға лайық тұлғалар емес қой, олардың да кемшілігі болады. Адам ретінде көрсеткен оны. Сондықтан ол әлі күнге шейін өмір сүріп келе жатыр, әлі күнге шейін. Мен өзім ойлаймын, бұл Құланның ажалы келешекте де бұл талай ұрпаққа өзінің әсерін етеді. Сол замандағы шындықты білгісі келген, дәл сол замандағы адамның жанындағы бір үлкен күйзелістерді білгісі келген адам осы Құланның ажалы арқылы осы шындықты көреді деп ойлаймын. Нұржан, осы Құланның ажалына арқау болған тағдырда сюжетті оқырманның есіне бір салып өтейікші. Бұл өзі Құлан деп отырғаны атақты Кейкі батыр дейді, прототипі. Ол Амангелдінің сардары болған. Амангелдімен бірге үлкен жорықтарды бастан өткерген. Амангелді өлгеннен кейін оған түрлі жала жабылады. Ол өзі бір болып жатқан әділетсіздіктерге шыдамайды. Тіпті Амангелдінің өліміне тікелей кінәлі адамның біреуі осы Кейкі, яғни романдағы Құлан деген әңгіме шығады. Аяғында чолақ белсенділер пайда болды ғой. Солармен өзі ішінде көп дүние жатқан адам, өзі бір асау тұлға, кең далада еркін жүрген адам, аңшылықпен айналысқан адам, батыр. Сол чолақ белсенділердің ұсақ түйек мінездеріне шыдамай, ақыры қуғынға түседі. Содан қашып пысып, ен далада, ай далада өмірін өткізеді, өмірінің соңына дейін. Сонымен бірге бұл бір елдің арасында аңыз болған. Бірақ мына Совет үкіметінен қорқып айтылмай кеткен тағдырда
кітап қып, роман қып жазуынан да ғой деп ойлаймын. Ой, мынау Кейкі Батырды жазыпты ғой, мына Құлан сол Кейкі ғой деп сол кездегі әңгімелер жүргенін де білемін. Бұл кітаптың уақытында елдің арасында көп әңгіме болып, көп тарағанымен бұл кітап туралы талқылаулар аз болды дейді. Себебі қазақтың өзі, әдебиет сыншыларының өзі, жазушылардың өзі осы бір кітапқа көлеңкеміз бір кішкене зиянымыз тиіп кетпесе екен деп көп әңгіме айтпауға тырысты. Себебі әңгіме айтылса, бұл кітап шынымен талдауға түссе, көптеген бір құпия жайттар судың бетіне шығар еді дейді. Өзіңде енді осы романды оқыған кезде бір көңілге түйген ойларың бар шығар? Әрине. Әсіресе осы сюжетіне қатысты, таңдап алған сюжетіне қатысты да ғой шығарма? Ақан Нұрмановтың бұл Құланның ажалы романы 67 жылы жазылды деп ойлаймын мен өзім. Шыққан жыл 68 дейді. Мынау қолымызда шыққан кітап 76 жылы. Бұл сонда екінші басылым болып тұр ма? Бұл екінші басылым, біріншісі 68 жылы. Бірақ мен сол 66-67-те жазылды деп ойлаймын. 66-та жазылатын болса, Ақан Нұрманов ол кезде 32-дегі жігіт екен. Енді сол замандағы романшылардың, прозашылардың басқа шығармалармен салыстыратын болсақ, мына 60-шы жылға прозаиктер дейміз ғой, 60-шы жылға толқын дейміз. Ол сол 1930 жыл мен 1940 жылдар аралығындағы біздің осы аралықта дүниеге келген жазушыларды айтамыз. Солардың өмірімен, жаңағы шығармашылығымен салыстыра отыратын болсақ, дәл сол 66-шы жылы, 67-ші жылы осы Құланның ажалы сияқты роман жазған жазушы жоқ екен. Ол 66-67 жылғы қазақ әдебиетінде олжа салған үлкен көркем шығарма деп баға беремін. Сюжеті бұның өте жаңағы қиюы келген, қисық келген сюжеті мықты шығарма. Соны кейбір біздің ағаларымыз бұл киносценарийға сұранып тұрған киносценарий ретінде жазылған шығарма деп түсіндіреді. Бұл Ақанның шеберлігі деп ойлаймын ең бірінші. Өйткені сол заманда осындай романға сюжетті келістіре әкеліп, үлкен бір композициялық тұтастықпен ұсына қою, ол 32 жастағы қаламгер үшін үлкен еңбек. Және мұндай шеберлікке жету 60-шы жылғы қазақ прозасы үшін үлкен бір жаңалық. Мына өзі шығарма осылай бір қызық, адамды жетелеп, оқиғаның ішіне қарай тартып әкететін бір сиқырлы дейді ғой бір. Енді ол магиялық деп айта қоймаспыз енді. Бір аңыздық сипаты бар, әңгімешілдік сипаты бар шығарма екен. Осы шығармада негізгі нәрсе Құлан, яғни Кейкі. Сондай жағдайға түсуінің себебі неге десе, оған айтатын жауаптарымыздың барлығы анық. Ал енді Ақан Нұрманов, сондай енді Совет үкіметінің кезі, соцреализмнің кезі, қазірде айтамыз ғой, осы жазушылар шындықты неге жазбайды, осы өмірді неге жазбайды, ана бір мәселені неге жазбайды деп айтып жатамыз. Ақан Нұрмановтың осы тақырыпқа бару себебінің де оның жазушы, бағана өзің айтқандай, талантты жазушы ретінде бір бөлек та, өзінің бір әдебиет ардың ісі дейді ғой. Осы тұрғыдан да бір баға беруге келетін жазушы сияқты. Қалай ойлайсың? Және өзі бір таңғалатын нәрсе, сондай жазушылар өмірден ерте кетіп қалады. Өмірлері, ғұмырлары шолақ болады. Енді мынау Ақанның өмірі туралы өте көп нәрселер жазылған жоқ, бірақ өте бір жақсы жазылған дүние болды. Ол Қалихан ағамыздың Ақан туралы эссесі. Сонда ол кісі жалпы Ақанның өміріне, жалпы білімділігіне, талантына байланысты көп нәрселерді айтқан. Сол мысалы үшін студент кезінде Ақанға Мадзегон жаңағы ешқандай несі себепсіз 5 қойып бере салады екен, қалған балалардың бәріне 4 қойғанда. Содан бір студенттердің біреуі барып арыз айтпай ма деканатқа? Міне Ақан сабаққа да келмейді, қалай болса солай жүреді, бірақ оған Мадзегон 5 қойып береді деп. Сонда Мадзегонға барып осы құлағына тиген кезде осы арыз, сонда Мадзегон айтты: егер қазақтың әр баласы Ақан Нұрманов сияқты әдебиетті білсе, онда оларға университетте оқудың керегі жоқ деп. Міне жалпы адамның көп оқуы, көп ізденуі, көп нәрсеге үңілуі көп жағдайда адамды жинақ ете түседі. Адамды көп сөзділіктен арылтады. Мынау Ақан негізі әдебиетке қалай болса солай келмеген.
ол үлкен дайындықпен келген. Мектепті бітіргенше бүкіл кітапхананы тауысып тастаған, ақын оқитын кітап болмаған. Осы бүкіл, сосын ақанның бір жақсы жері, мысалы қалай болған күнде де әдебиет дегеннің өзі өте күрделі нәрсе. Мысалы үшін әдебиетте көп ізденген күннің өзінде адасып өзінің жолын таба алмай кететіндер бар. Адасып оқырманға түсініксіз болып кететіндер бар. Неше түрлі ағымдарға еліктеп, жаңағы сөйлемі түсініксіз болып, өзін-өзі қызықтап кететіндер бар. Ақанның бір ерекшелігі, ол өзінің нағыз жолын тапқан. Ақан қанша терең білсе де, қанша әдебиетті жан-жақты білсе де, өте қарапайым жазады. Қарабайыр емес, қарапайым. Және оқырманға өте түсінікті қылып жазады. Ақанның айтқысы келген идеясын, ойын оқып отқан кезде бірден сезіп отырасың. Мына жаңа сіз жақсы айттыңыз, мына шындық. Бірақ құланның ажалындағы шындықты қарап отырсаңыз, мына орыстың отаршы, мысалы, мен өзім таңғаламын осы кітаптың сол кездері цензурадан қалай өтіп кеткеніне таңғаламын. Сонда мен Сайын Мұратбеков ағамызбен бір сөйлескен кезде, осы Ақан ағамыз туралы бір сұхбат алған кезде, ол маған айтқан, біз осы кітапты шығардық та, ол кезде сол басшылықтың басында отырды ол кісілер. Сонда біз осы кітапты шығарғанымызбен, осы кітаптың аса көп жұрттың арасында сөз болуына, сөз болғанына аса қаламадық деп. Өйткені ана жерде Ақанның шығармасының әр тарауының астында жатқан бомбалар бар. Солар жарылып кетсе, бұл бізге де үлкен кесірін тигізеді деп. Біздің ақын жазушыларымызда жалғыздық туралы көп айтылады, көп жазылады. Ал бірақ бұл жердегі жалғыздық басқа. Осы біз әдебиетімізге банды тақырыбы дегенді енгізуіміз керек сияқты. Төңкерістің алды артында түрлі жағдайда қуғын сүргінге түсіп, дала безіп кеткен батырлар, ақындар, күйшілер, тағы да басқа ерекше таланты бар адамдар, мысалы үшін. Солардың ең аяғы шәкәрімге дейін сондай жағдайда қаза болды. Және солай түсініп кеттік қой біз. Ал енді біз соның барлығын көріп біліп отырып, жалпы бәрін қуғын сүргін тақырыбы деп жалпылама айта саламыз. Ал егер банды тақырыбы деп айтатын болсақ, осыны кішкене анықтай түсетін едік. Кейіпкері құлан прототипі кейкінің де тағдыры сол банданың өмірі ғой. Көктөбет деген бандыға барып қосылады, амалдың жоғынан барып қосылады. Анау Көктөбет деген банданың қарақшының істеп жүрген ісін онша ұнатпайды, бұл ел тонаушылығын ұнатпайды. Бірақ амал жоқ, ауылында жатса қолға түсіп қалатынын біледі. Осындай бір тақырыпты әдебиетімізде бөліп алатын болсақ, осы банды тақырыбында, сонда бізде көптеген шығармалардың басашылар ма еді деп ойлаймын. Оған біз кішкене жақындай түсер ме едік деп ойлаймыз. Оның үстіне банды тақырыбы деген өте қызық тақырып. Әлі күнге дейін аңыз болып келе жатыр. Әлі күнге дейін айтады елдің арасында. Осыған қалай қарайсың? Енді банды тақырыбы қазақ прозасында әрине Ақан Нұрмановқа дейін де болды енді. Хамза Есенжановтың ағайынды Жүнісовтер, Қыныскерей, ол да сол шамада жазылды. Бірақ дегенмен Ақанның құланның ажалындағы банданың образдары әлдеқайда айқын, әлдеқайда нақтырақ, сенімдірек шықты. Себептерін айтады ғой бұл жерде. Иә. Онан кейін банданың өмірі арасында да кішкене жалпы қалың оқырман үшін бір құпия сияқты, қызғылық сияқты шытырман сюжетке негіз ретінде беріп, автор өзіне тарту үшін оқырманды осы тақырыпты кейде пайдаланып жатады. Ақан да осы құланның ажалында осы тақырыпты жақсы пайдаланған. Жалпы негізі Ақанның жаңағы біраз әдеби жаңалықтарына тоқталдық қой. Романның өзі де өте жақсы басталады. Отты күн алаулап, өзінің айнымас алмас бағытымен батысқа қарай құлдилап бара жатты дейді. Онан кейін екінші сөйлем, қоғалы көлдің басы тыныш еді, тып-тыныш еді. Кенет атты бір естілді дейді, алыстан атты бір естілді. Осының барлығы қазақ прозасына жаңалық, қазір жаңалық емес шығар, бірақ сол 66 жыл үшін өте үлкен жаңалық. Өйткені дәл бұлай жазылған сөйлемдер бола қойған жоқ. Бірақ мен кейінгі прозашыларымызға қарап отырсақ, осы Ақанның осы стилін пайдаланған жазушыларды байқаймын. Яғни Ақанның бұл әкелген жаңалығын тез қабылдады қазақ прозасындағы қаламгерлер. Міне осындай талдаулар болу керек деп ойлаймын Ақанның прозасы, тек осы құланның ажалын талдағанның өзінде. Ал енді осы романда бандылардың образы жақсы шыққан. Сонымен бірге ұры, Майлық дейтін ұрының образы өте сәтті шыққан. Майлықтың жаңағы тек жас күннен жетім өсіп, әркімнен теперіш көріп, байдың есігінде жүріп, кейін ұрысы болып,
кейін жеке ұры болып кеткені ғана емес, сонымен бірге Майлықтың әлі де адамгершілігі бар. Құланның жаңағы елдің бәрі қайда кеткенін сұрап жатса, мына Майлық менен сұраған жоқ дейді, жаңағы қайда кетіп бара жатсың деп. Ондай сұрамайтын мәрттігі бар. Жаңағы Кейік аға, Құлан аға жүріңіз, бір бағлан бар еді, сорпасын ішіп кетіңіз деп, жаңағы ен далада қонақжайлық көрсетіп, онан кейін ешқандай артық ауыз сөз сұрамай қоштасу, осының барлығын Майлықтың бір ең соңында анау Құланға да хабар жеткізетін сол ғой, өлтірейін деп жатыр. ең соңында сізді іздеп келе жатыр деп өзінің басына қауіп төніп тұрса да келіп Майлық осындай бір адамгершілік көрсетеді. Сонда банданың түр-түрінде байқатады. Біреуі жаңа Көктөбет сияқты өзінің қара басын ғана ойлайтын банда, екіншісі жаңағы Майлық сияқты адамгершілігі жоғары ұры. Сонда екі образды да бірдей әкеп көрсетіп отыр. Осы жерде мен бір нәрсе айтқым келіп отыр. Мына жалпы көркем шығармада қарама-қарсы образдардың ашылуы арқылы шығарманың да бағасы арта түседі өзі. Бұл жерде бағанағы айтып отырған Майлық деген кейіпкер бар ғой енді. Ол да барымтаға қатысқан, ол да малай болған, мысалы үшін. Айланып келген кезде әйтеуір қаңғып жүріп, ол да сол бандылардың тобына бір қосылмай жүрген адам. Сонымен бірге бағанағы Кутский деген де бар. Ақ гвардияның офицері ғой. Ол да сондай тағдырды бастан көшеді. Осы екеуін қарасаң, осы екеуінің адамгершілік жағы, екеуі бір сипаттағы адам сияқты да, анау да қайыршы болып кеткен. Жай енді күн көріс үшін, тіршілік үшін әрбір жасырын әрекеттері бар, жасырып жүрген қойында құжаты бар, үстіне қайыршының киінгі баған. Мынау малай болса, Майлық, анау қайыршы. Сөйтіп алынып отыр. Екеуі де бір тон теріс айналдырып, біреуі амалдың жоғынан, біреуі әдейі істеген сияқты да. Сол екеуінің образы бір-біріне қарама-қарсы образ ретінде. Және екеуі де бағанағы Құланның төңірегінде жүргенде екі образ. Біреуінің қулық сұмдығы көп, біреуі аңқау адал. Осы жағынан да жақсы ашылған. Амангелді, осы арада мына жерде мынандай бір сөйлем бар. Ол кісілер ұйықтағанда кеудесі көрік құсап көтеріліп түсіп, демімен жер көшіреді екен дейді. Өзінің әкесі туралы айтып отыр ғой. Мына Құлан да аңшы, Құланның әкесі де аңшы. Біз енді айдалаға кетіп қалыпты, жалғыз жортып жүр екен деп жалпылама айта береміз ғой. Мына кісінің жазғанын қараңыз. Елсіз күнсізге шығып кетіпті деп естіп едім өзіңді дейді. Қандай бейнелі сөз, елсіз күнсізге шығып кетті деп едім. Енді айдалаға кетіп қалды, қашып кетті деген сияқты сөйлемдер ғой енді. Бүгінгі кезде білмеймін, біздің аңшылық туралы жазған ақын жазушыларымыз жаза ма, жазбай ма, ол мынандай бір эпизодты көрдім. Екеуі түнде ұйықтайды ғой, кешке от жағады да, біз енді костерді қоямыз ғой. От жағады да, қазан көтереді да, соған қуырдақ қуырып жейді, жаңа атқан. Содан түнде ана күлдің бәрін сыпырып тастайды да, сол жерге көрпе жастығын төсеп, бағанағы үстілеріндегі тұлыпты төсеп, сол жерге ұйықтайды. Осындай бір аңшылық өмірлердің қыр-сырлары да, мына даланың өмірінің қыр-сырлары да осы жерде көп. Мүмкін ойлаймын, бұл шығарманың аңыз болғаны, әңгіме болып жүрген ел арасында біріншіден тағдырды жазса, екіншіден анандай бір жалғыз адамның басындағы өмірді жазса, үшіншіден осындай біздің даланың, табиғаттың өмірінде жазу шығар деп ойлаймын. Осыған қалай қарайсыздар? Енді бұл сөзіңіздің жаны бар енді. Бірақ бұған ғана байланысты емес деп ойлаймын өз басым. Өйткені жалпы біз бір нәрсені айта кетуіміз керек. Қазір енді бізде өкінішке қарай мына қазақ әдебиетінде әлі біздің прозада, әсіресе поэзияда да классификациясы берілген жоқ. Мысалы үшін 60-шы жылдары деген кезде осы шын мағынасындағы үлкен 60-шы жылдардағы 60-шы жылдар әдебиеті мықты әдебиет болды ғой. Үлкен жаңалықты алып келген кім деген кезде біз көбінесе әркім өзінен бастағысы келеді. Бұл емес. Шын мәнісінде 60-шы жылдарда үлкен әдебиетке, прозаға жаңалық алып келген үш жазушы болды. Бердібек Соқпаев, Ахан Нұрманов, Сайын Нұрыпбеков. Бұлар қандай жаңалығы келді? Бұлар мысалы егер де біздің мысалы үшін осы кезге дейінгі прозамызда, енді қалыптасу прозамызда әрине ол ұлы проза болды, Әуезовтердің прозасы. Ахандардікі өте жинақы.
Жаңа неге көп оқылады дейсіз ғой, мысалы үшін жинақ. Мысалы үшін жаңа өте қарап отырсыз, қорғасында құйылған жаңағыдай осындай сөздерді басқа ешкімнен кездестіре алмайсыз. Сондықтан бұлар әдебиетке бұрынғы әдеби дәстүрді жалғастыру үшін емес, өзінің жолын салу үшін келген жазушылар. Мысалы үшін Сайдың да әңгімелері әлі күнге шейін оқып отырсаң керемет оқылады ғой. Мысалы үшін бір артық сөйлем жоқ, бір қарағанда қарапайым ғана нәрсе сияқты, осыны кез келген адам жаза алатын сияқты, ал тырысып көрсең жаза алмайсың. Ана сондай мөлдіретіп, сондай бір артық деталь жоқ, бір артық не жоқ, сипаттау жоқ, әр суреттеу, әр мотивация өзінің орнында тұрды. Мысалы Ахан Нұрманов өте қазақтың тілін өте жақсы білді, тілі өте бай, орыстың тілін де өте жақсы білді. Бірақ соған қарамастан сондай бір, мынау орыстарда лаконичный дейді ғой, ықшамдап қолданады сөйлемді, артық нәрселерді жібермейді мысалы. Сондықтан екіншіден жалпы бұл бізде бұл құланның ажалы әлі өзінің бағасын алған жоқ. Екіншіден бұл құланның ажалын жазуына себепкер болған менің ойымша тек қана Кейкінің ғана тағдыры емес, енді жазушы болғаннан кейін жазушы сол кездегі қандай заманның әлем әдебиетінің озық туындылары бар деп алды-артына қарайды ғой. Егер қарап отыратын болсақ, 60-шы жылдардағы ең озық туынды мынау әлем әдебиетіндегі сол кезде Нобель сыйлығын алды Шолоховтың Тынықтың романы, Мелиховтың тағдыры. Ол да жаңа құлан сияқты жаңағы өзін-өзі таба алмай жүрген адам. Былайша айтқан кезде осы нәрсе кімге де әсер етті ғой деп ойлаймын өзімен. Мына құланның өзі егін еккісі келеді. Ауылын жинап өзі ағайындармен бірге өмірлері қызық. Бір ертегі сияқты оқисыз, мына кеңістіктен бөліп алып, бір жеке бір көрініс сияқты көз алдыңа елестетіп оқисың. Мына кітап бірінші сөйлемінен бастап оқиға басталып кетеді. Жаңағы айттық орыс прозасын өте терең меңгерген, орысша жазады. Екінші қазақ тілі төгіліп тұр. Не себепті дегені мен ол шыққан туған жерінің топырағынан деп айтар едім. Ахмет Байтұрсынов төгілген тілі бар, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, кейінгі Нұрхан Ахметбеков шыққан төгілген сөз шеберлерінің туған жерінің топырағынан. Сондықтан Ахан Нұрмановтың тілі ол туған жеріндегі құнарлы тіл деп ойлаймын. Сонан кейін Аханның бір ерекшелігі бұл құланның ажалындағы Текенің бұрқағы кезінде Текенің шыбығын сылып алатын әкесі. Бұл енді күзді күні бүйтіп Текені дәл күйек кезінде атып алу қазақта жоқ. Бұл атып алатын болса аңның обал атады дейді. Соған қарамай әкесі жаңа дүниеге қызығып, енді Қашқардан келген саудагер бірдеңе қызықтырса керек, сөйтіп атады. Бұл эпизодты бекер кіргізген жоқ деп ойлаймын. Ахан. Бұл эпизод енді Ахан бір өкініштісі бұл роман аяқталмай қалды. Аяқталса бұл әрине әлем әдебиетіндегі бір олжалы бір дүние болатын еді. Аяқталмай қалды өкініштісі. Бірақ сол аяқталатын кезде романның осы эпизод қайта есіне түседі деп ойлаймын Құланның. Құланның есіне түсіп, міне бұны қалай өлтіретіні белгісіз ғой енді. Анау кішкене орысша жоспардағы тезис бойынша ғана аяқтай салған ғой біздің. Бұл эпизодты бекер кіргізіп отырған жоқ қой. Соңында жалпы Кейкінді өзі 22-ші жылы өлтірген кезде Кейкіні шауып өлтіреді ғой. Анау басын неге қойып қояды? Басын шауып өлтіреді. Қостанайда іліп қойған ғой. Жаңа бәйбішесін ішін жарып баласын алып өлтіреді іштегі. Сол сияқты Құланды да енді солай суреттемесе де, Құланды да жаңағы үлкен бір жауыздықпен өлтіреді деп ойлаймын. Сөйтіп аяқталар еді. Бірақ сол кезде Құланның есіне түсетін еді баяғы күйек кезінде Текенің атып алғаны. Сондай бір эпизод сол әдейі кіргізді деп ойлаймын. Үлкен бір жаңағы полотно сияқты үлкен айтқанда кең дүниелі шығарма, үлкен роман болатын еді, кесек роман болатын еді. Әттең өкініштісі аяқталмай қалды. Онан кейін бір тарихтағы Кейкі мен мына Құланның екеуі арасы әрине алшақ. Бұл көркем образ. Кейкі 1922 жылы өлтірілсе, бұнда 1924 жылғы оқиғалар болып жатыр, санап қарап отырсақ. Оны әдейі келтірді деп ойлаймын Ахан, өйткені Совет үкіметінің 22 жылы Совет үкіметі орнап бітті барлық жерде. 22 жылы Әлихан Бөкейхановтың бәрі ұсталып, Мәскеуге жөнелтілді, еш жерде бас көтеретін, яғни Совет үкіметі мойындалды. Ал сол мойындалған кездің өзінде жаңа Құланның қашып пысып жүргені. Неге ол Совет үкіметіне қашып пысып жүр? Совет үкіметі бұл кезде жаңағы кедей, кепшікке барлығына рақымшылық жариялап, барлығын сіздің өкіметіміз деп. Романда да солай айтады да, бірақ Совет үкіметінің сол кездегі жаңағы озбырлығын, белсенділердің барлық Советтің ГПУ бар,
НКВД-сы бар, олардың белсенділерінің қалай халыққа тізе батырып отырған, әлгі құланың бәрі үйінде отырған кезде әлгі шет жақтан келген НКВД милицияның қалай озбырлықпен кісіні жаңа тергеуге алатын барлығын көрсеткен. Яғни совет үкіметінің озбырлығын былай білдірмей, жымын білдірмей әкеп берген шығарма деп ойлаймын. Ол расында да осындай өзінің осындай бір көркем шындығымен құнды дүние болып есептеледі құланның ашылы. Қазір осы хабарымызға біз Ақан Нұрмановтың ұрпағы қызы Роза Нұрманованы әдейі арнайы шақырған едік. Сіз өзіңіз қанша жаста көрдіңіз жалпы әкеңізді? Мен әкем дүниеден мен 9 жаста болған кезде өтті. Ол кісі өте қатаң кісі болатын, сондай еңбекпен айналысты да. Үндемейтін адам деп естідім. Үндемейтін адам. Бірақ әрқашанда сондай жазу немесе әдебиетті игеру, кітап оқып, сондай босамайтын. Өмірде өзіне айналасына қатал қараған адамның жазуында да тәртіп болады негіз. Оның енді бірақ үлкен кітап қоры болды оның үйде. Мен ең үлкені болам. Қазір зейнеткермін, бұрын химия мамандығында істегем. Менен кейінгі сіңілім Тана, ол педиатр дәрігер болған, қазір ол да зейнетте. Ал кіші сіңіліміз енді әке жолын қуған деп айтсақ та болады, филология ғылымының маманы, араб лингвистикасынан Мәскеуде қорғаған кандидаттық диссертациясын. Осыдан бірнеше жыл бұрын қазақ тіл лингвистикасы бойынша Мәскеу халықаралық қатынастар институтында докторлық диссертациясын қорғады. Жаңағы әкемнің кітап қоры өте үлкен болды. Оның құндылығын біз өскен кезде білдік. Өте көп кітаптар болды. Оның ішінде араб орыс тілдігі, Иран орыс тілдігі, грек орыс тілдігі, сондай, сосын мифология бойынша, археология бойынша кітаптар көп болды. Сосын классикалық әдебиеттен де кітаптар өте көп болды. Өрісімізді кеңейтті. Осы біздің өмірден түрлі жағдайда ерте кеткен ақын жазушыларымыз тірі болғанда, олар тағы да шығармашылық жолдарын жалғастырғанда, мүмкін біздің әдебиетіміз басқаша жолға түсер ме еді деп ойлаймын. Осы тұрғыдан келген кезде кейбір осындай бір жоғалтып алған асылдарымызды қайта тірілтіп, қайтадан ортаға талқыға салып, көрерменмен, оқырманмен қайтадан таныстырып, ортамызға қайта әкелу өте керек әрі қажет мәселе ғой деп те ойлаймын. Қазақ жазушыларының ішінде талай үлкен тұлғалар болды. Небір керемет романдар, небір керемет хикаяттар, небір кереметтер, әңгімелер күні бүгінге дейін тізімде бар. Ал соның арасынан осындай бір олардан бірде-бір артық болмаса кем түспейтін туындылардың кейде тізімге ілікпей қалып жатқанының өзі, сол біз әлі соцреализм шеңберінен шығарылмай келе жатқандығымыздың әсеріме деп ойлаймын. Біз әдебиетке де кішкене жаңаша ойлап, жаңаша көзқараспен келіп, жаңаша таныммен келіп, қалың нөпірдің ішінен аршып алып, осындай асылдарымызды көрсетуді мақсат тұта бастадық. Сол себептен де Ақан Нұрмановтың «Құланның ажалы» атты аңызға айналған романын бүгін бір кеңірек талдап орталарыңызға салдық. Бұл кітап осымен 3 рет қайтара басылып шықты. Алдағы уақытта алтын сырға құлағыңызға деп қоямыз ғой, баспалардың. Мұндай кітаптарды қайталап басып шығарса, оқырманға насихатын дұрыс жеткізе білсек, біздің оқырмандарымыз да мәдениетті, өркениетті елдердің оқырмандарынан бір кем түспейтініне мен өз басым кепілмін деп айта аламын. Кітап оқыңыздар ағайын.